Бізде алдағы жылы 6000 шақырымға жуық жол салынады. Бүгін үкіметте Қазавтожол мекемесі мен тайвандық Eastern Electronic компаниясы және Қазақстандық консорциум үш шақты меморандумға қол қойды. Маңызды келісім нұрлы жол бағдарламасы арқылы республикалық маңызы бар жолдарды ұзартуды көздейді. Жобаны іске асыру екі кезеңнен тұрады. Келер жылы 5700 шақырым, ал 2021-2024 жылдары 5300 шақырым жол салу көзделген. Сөйтіп Қарағанды Балқаш, Алматы және Талдықорған Қалбату Өскемен бағытындағы тас жолдар тақтайдай болмақ. Ауқымды жұмыс 25 миллиард теңге көлеміндегі инвестицияға іске асырылмақ.